Құрметті оқырмандар, қалдарыңыз қалай? Қасиетті Рамазан айы жақындап келе жатыр. Соған орай, оразаға қатысты жиі қойылатын бірқатар сұрақтардың жауабын алдын ала өздеріңізге ұсынғанды жөн көрдік. Ендеше бастайық. Намаз оқымаған адамның ораза ұстауына болады ма? Ораза жеке дара құлшылық. Намаз оқымаған адам да ұстай алады. Ораза ұлы жаратқанға жақындаудың бір түрі. Мұны болмайды деп тыю дұрыс емес. Намаз оқымайтын кісі ораза арқылы дінге бір табан жақындап, келер жылдары намазға жығылуы әбден мүмкін. Ораза ұстаған кісіге оразаң қабыл болсын деп демеу беріп, мұсылманшылыққа даналықпен шақыру саналы әрбір мұсылманның міндеті. Ұйықтап қалып, сәресіні өткізіп алған кісілер не істейді? Сәресі ішу парыз емес. Ұйықтап яки басқа себептермен сәресіні өткізіп алғандар ештеңе ішіп жеместен ораза ұстауын ары қарай жалғастыра береді, бірақ сәресіні жіберіп алмауға тырысқан жөн. Хадисте сәресі ішіңіздер, себебі сәресіде берекет бар. Бір жұтым су ішсеңдер де сәресіні тастамаңдар, себебі сәресіге тұрғандарға Алла тағала рахым етіп, періштелер кешірім тілейді делінген. Сәресі мезгілі дұға тілектер қабыл болатын ең берекетті уақыт. Сәресі ішу адамға күш-қуат береді. Күндізгі жұмыстарын тыңғылықты атқаруға, ғибадаттарын кемшіліксіз орындауға көмектеседі. Бұған қоса, сәресіге тұрған кісі сүннет сауабын алады, себебі сәресі жеу пайғамбарымыздың сүннеті. Сәресіге тұрған кісі артынша сәре уақыты шықпай тұрып, тахаджуд намазын оқып, Раббысына мінәжат етсе, нұр үстіне нұр болады. Сәресі уақытын күн шығысымен тоқтату керек пе? Сәресінің аяқталу уақыты күннің шығуымен емес, таң намазының кіруімен есептеледі. Ендеше аймағыңыздағы кесте бойынша таң намазы кіргенге дейін ауыз бекітіп үлгеруіңіз керек, яғни таң намазының уақыты кірісімен ішіп-жеуді тоқтату керек. Ұмытып ішіп-жеп қойғандардың оразасы бұзылады ма? Егер аңдаусызда ұмытып ішіп-жеп қойса, онда ораза бұзылмайды. Бірақ ораза ұстап жүргендері есіне түскен сәттен бастап ішіп-жеуді дереу тоқтатып, ауыздарын шайып, оразаларын ары қарай жалғастырады. Пайғамбарымыз хадисінде, кімде-кім ұмытып ішіп-жеп қойса, оразасын қайта жалғастырсын, өйткені оған Алла тағаланың өзі ішкізіп жегізген дейді. Ораза екендігі есіне түскенде дереу астан тыйылу керектігін біле тұра, болды, бұзылды деп тамақ жеуін жалғастырған адам күнәһар болады. Ал ондайда дереу асты доғару керектігін білмей, ішіп-жеп кеш батырған адам ораза айы біткеннен кейін сол күннің қазасын өтейді. Рамазан айының басында 3 күн, ортасында 3 күн, аяғында 3 күн ауыз бекіту дұрыс па? Ораза айын ауру яки жолаушылық себептерден тыс бұлай бөле жарып ұстауға болмайды. Бақара сүресінің 185 аятында кімде-кім ораза айына жетсе, оны толықтай ұстасын делінген. Қадір түнін таң атқанша ұйықтамай өткізу шарт па? Қадір түні Рамазан айындағы ең қасиетті мүбәрәк түн. Бұл түні жасалған ғибадат 83 жылдық сауапқа бара-бар. Сондықтан бұл түнді нәпіл намаз, Құран оқып, зікір айтып, салихалы істер жасап, ғибратты әңгімелер мен уағыздар тыңдап өткізген абзал. Қадір түнін таң атқанша көз ілмей өткізу шарт емес. Әркім өз жағдайы мен ыңғайына қарай өткізеді. Түні бойы дастархан жайып үйде күту де, мешітте өткізу де шарт емес. Ауыз бекіткенде тіс пастасын қолдануға болады ма? Тісті мүмкіндігінше сәресі уақыты шықпай тұрып, жуып алған абзал. Ал ол мүмкін болмаған жағдайда тамаққа кетпейтіндей етіп аса сақтықпен жууға рұқсат етіледі. Ауыз бекіту дұғасы мен ауыз ашар дұғаларын қазақша айтуға болады ма? Ұлы жаратушы барлық ұлттардың тілімен қоса, іштегі айтылмаған тілектерін де біледі. Сондықтан ауыз бекіту дұғасы мен ауыз ашар дұғаларын арабша айту шарт емес. Әр ұлт өз тілінде айтса да болады. Ораза айында ине қабылдауға болады ма?
Негізі дініміз сырқаттанған немесе ем қабылдап жүрген кісілердің ораза ұстамауына рұқсат еткен. Сондықтан емдікке дәрі ішіп не ине қабылдап жүрген адамның жақсы емделіп болашақта құлшылықтарын үлкен ықыласпен атқаруы мақсатында Рамазан кезінде ораза ұстамауына болады. Бұл өздері шешетін мәселе. Науқас адам оразада не істейді? Алла тағала құлына тек күші жететін нәрсесін ғана міндеттейді. Өйткені ұлы жаратушы иеміз бізге ауырлық емес, жеңілдік қарайды. Сондықтан Алла ауырған адамға ораза тұтпауына рұқсат берген. Бұл жайында Құранда былай делінген: Рамазан айы туғанын көрсеңдер, ауыздарыңды бекітіңдер. Ал кімде-кім сырқаттанса немесе жолға шықса, басқа күндері қаза етсін. Алла сендерге ауырлық емес, жеңілдік тілейді. Тағы бір аятта өз-өздеріңді қауіп-қатерге итермелемеңдер дейді. Осы және басқа аяттарды негізге ала отырып ғалымдар науқас кісінің ораза тұтпауы кейде уәжіп, кейде мубах рұқсат беріледі. Егер науқас кісінің ораза ұстауы өлімге алып келер болса, бұл адамның ораза ұстамауы уәжіп, яғни міндет. Ал егер ауыз бекітуі сырқатын арттырар болса, немесе жазылуын баяулатар болса, бұл жағдайда ораза ұстамауына рұқсат деген. Ендеше ораза ұстай алмайтындай сырқат болсаңыз, сізге ораза ұстау парыз емес. Бірақ науқасыңыздан айығып, ауыз бекітуге шамаңыз келген кезде тұтпаған күндеріңізді қаза етіп өтейсіз. Бұл каффарат, арасы үзілмей ұсталатын, өтеміне жатпайтындықтан бөліп-бөліп тұтсаңыз болады. Ал бұған да денсаулығыңыз жарамаса, онда оразаның әр күніне пидия төлейсіз. Пидия төлеуге де шамаңыз жетпесе, Алла мейірімді, кешірімді, пендеге күш жетпейтін нәрсені міндеттемейді. Сілекей не түкірік жұтса, ораза бұзылады ма? Аузы берік кісі аузындағы сілекейін не түкірігін жұтса, оразасы бұзылмайды. Адам сімгірігін ішке тартып жұтса да ораза бұзылмайды. Рамазан айында төсек қатынасына түсуге болады ма? Рамазан айында ауыз берік болған мезгілде ғана төсек қатынасына түсуге рұқсат жоқ. Ал кешке ауызашар уақытынан кейін төсек қатынасына түсуге рұқсат. Бұл жайында жаратушы иеміз Алла тағала былай дейді: оразаның түнінде әйелдеріңе жақындасу сендер үшін рұқсат етілді. Олар сендерге, сендер оларға киімсіңдер. Аузы берік адамға өзен көлге түсуге бола ма? Ораза кезінде салқындау, жеңілдеу мақсатында өзен көлге тағы басқа жерлерге шомылуға немесе ғұсылдануға болады. Бұл оразаны бұзбайды, тек ауыздан не мұрыннан ішке су кетіп қалмауын байқау керек. Ораза кезінде система салдыруға болады ма? Кей жағдайларда табиғи жолдармен қоректене алмайтын кісілерге денені азықтандыру үшін инъекция жасалып жатады. Сондықтан да қазіргі таңдағы ғалымдарымыз мұндай ине салу немесе система алу оразаны бұзады дейді. Ал одан өзгелері азық болмағандықтан, әрі табиғи жолдармен асқазанға түспегендіктен оразаны бұзбайды деп отыр. Ендеше ем үшін салғызатын ине салу мен система алу оразаңызды бұзбайды. Алайда оразадан әлсіреген, денеге қуат беретін дәрі егуге аузы берік кісіге рұқсат жоқ. Ондай дәріні тек ауыз ашқаннан кейін ғана егуге болады. Сағыз шайнау оразаны бұзады ма? Сағыздың дәмінен ауызда тәтті сұйықтық пайда болып, ол асқазанға түсетіндіктен ораза бұзылады. Әрі бұл азық қатарына жататындықтан, бұған кафарат қазасын өтеуіңізге тура келеді. Яғни, сағыз шайнап тәтті сұйықтықты жұтқан адам Рамазан айынан кейін 2 ай үзбестен ораза ұстайды. Бұл жаңа сағыз үшін. Ал бұған дейін шайналған тәтті дәмі қалмаған ескі сағызды шайнауға келетін болсақ, бұл мәкрух болып саналады. Егер сағызды ораза кезінде ауыздағы жағымсыз иісті кетіру мақсатында шайнағыңыз келсе, бұдан басқа тәсілдерге жүгінуге кеңес береміз. Атап айтсақ, сағыздың орнына мисуак немесе тіс пастасын қолданыңыз. Тек тіс пастасының көбігін жұтып қоймауды қатаң қадағалаңыз. Ал егер байқаусызда ішке кетіп қалған болса, онда сол күнгі оразаның қазасын ғана өтейсіз. Себебі тіс пастасы азыққа саналмайды.
Крем жағу оразаны бұзады ма? Теріге ұсақ тесіктер арқылы ет пен терінің арасына сіңетін заттар оразаны бұзбайды. Мысалы, крем жағу, май жағу, судың ішінде ұзақ тұру, жараның бетіне дәрі таңу тағы басқа. Тек крем не майды жаққан кезде тым қалыңдатпаған жөн. Себебі қалың жағылған крем не май дәрет алғанда суды теріге жеткізбеуі мүмкін. Ал теріге су тимеген соң дәрет дұрыс болмайды. Жүкті әйелге ораза ұстау керек пе? Шариғатта құрсақтағы немесе емізулі балаға зияны тиеді деп қауіптенген. Жүкті не емізулі анаға Рамазан оразасын тұтпай кейінге қалдыруына рұқсат. Сахаба Әнәс бен Маликтен риуаят етілген хадисте пайғамбарымыз Алланың оған сәлемі мен игілігі болсын, күмәнсіз Алла тағала сапардағы адамға намазды қысқартып, ал оразаны жолаушыға және жүкті әйел мен емізулі әйелге міндеттемеді делінген. Намазы жоқтың оразасы қабыл болады ма? Намаз оқымайтын кісі Рамазан айында ораза ұстаса, ұстаған оразасының сауабын алады. Алайда намаз оқымай жүргені үшін де үлкен күнәға батады. Өйткені намаз мұсылмандығымыздың белгісі. Ардақты пайғамбарымыз бұл жайында шындығында мұсылман мен кәпір және мүшриктердің ара жігін айырар белгі намаз оқу дейді. Сондықтан да оразамен қатар намазды да бастағаныңыз жөн. Құрметті оқырмандар, ораза айына қатысты жиі қойылатын бір шама сұрақтарға жауап бере кеттік. Ендеше менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыра кетіңіз.